Құрметті 2021 түлектері! Алдияр Назерке, Аманжолов Алижан, Ахмедова Гүлдана. Жаппар Алина, Абубакир Нұрсұлтан, Азимжан Бахтияр. Ахмадова Амина, Абекенова Асимай, Әбілдабек Нұрлан. Байытов Жалел, Бақыт Айнұр, Бақыт Назерке. Балтабай Жанель, Бексұлтан Жалғас, Болатбек Аружан. Булатова Айша, Болатбек Әділ, Ғалымжан қызы Зейнеп. Жанай Гейман, Жаркешев Сәкен, Елтай Дамир. Елібаев Елнұр, Ержан қызы Медина, Ерланұлы Тамерлан. Ерманов Даниял, Ерсін Елбатыр, Жаханова Сұлубике. Атлы Ерсұлтан, Күзембаева Альбина, Құрман Мұстафа. Құрбанова Гүлнара, Қалиева Анеля, Қыдыралиев Қуат. Маханова Анель, Молдағалиев Әкімжан, Мұрат Бейбарыс. Несіпбеков Тархан, Несіпбеков Дастан, Нысанбаев Мейіржан. Сәбитова Айбын, Сейтмағамбетов Мақсат, Сергібаева Айнұр. Тоқтасын Азамат, Үшкемпірова Малика, Ходжамбердиева Чолпан. Сұпығалиева Диляра, Сұраншиева Әйгерім, Тілеуханова Айнұр. Шайхслам Райымбек, Шалабай Нұрсұлтан. Сіздерге мектеп қабырғасынан өткеннен кейін аяқ басатын болашақтарыңызға сәттілік тілейміз. Сәттілік жандарыңызда, бақыт бастарыңызда, мейірім жүректеріңізде, жақсы адам жандарыңызда болсын. Ақылдарыңызға ақыл, талаптарыңызға талап қоса отырып, білімдеріңізді шыңдай түсулеріңізге тілектеспіз. Әрбір қабылдаған шешімдеріңіз оңнан, пайдасы молынан болсын. Сіздерге ерекше тұлға ретінде қалыптасуды тілейміз. Аспандарыңыз әрқашан ашық, жұлдыздарыңыз жарық болғай, адастырмайтын жол мен адасқан кезде тура жол көрсететін жандар тілейміз. 祝福你们和要圆满你们很幸福的生活，因为这是真的很重要。 Я желаю вам поступить в хороший университет в Казахстане и стать мастерами своего дела. Чтобы ваши мечты и цели стали яркими. I wish you the joy and happiness in all of your families, because the most important thing in your life is to live up to your parents' biggest expectations. 친애하는 여러분, 여러분의 건강, 행복, 평화와 안녕을 진심으로 기원합니다. Bizim okulumuzun mezunları, size bu hayatta bütün iyi şeyleri dilemek istiyorum. Hayatlarınız mutlu ve çok iyi geçmesini diliyorum. Zij ein ruhmreicher Bürger des Landes. Түк өмірдің қызықты да маңызды сәттерін, үлкен өмірдегі алғашқы қадамдардың оңды болуы. Төзім, қажымас қайрат, сарқылмас денсаулық, өшпес жалын отым. Сіздерге әлемдегі бар жақсылықты тілейміз. Өмірде жолдарыңыз болсын. Сіздерді мектеп бітірулеріңізбен құттықтаймыз және сәттілік тілейміз. Құрметті 2021 түлектері, барасыздар өмірді гүлеткелі. Әр жылы осы күні қимастықпен соғады ұстаздардың жүректері. Мектеп қайта есігін ашпас енді. Өмір ұстаз ақылды ақша шөңгі. Басқаша енді үйретер бар сабағын. Қоңыраулар соғылар басқаша енді. Арманыңда, жаныңда жалынан бар. Жас талапкер, сөзіме көңіл аудар. Бұрынғыдай күтпейді мектеп сені, бұрынғыдай соғылмас қоңыраулар. Сұрақ басқа, оп оңай шешілмейді. Жаса қанша тентектік естірмейді. Мектептегі мұғалім кешіргенмен, өмір қатал, ол күнде кешірмейді. Даусыз, ол күн енді есінде сақталар, жазылмаған өмірдің ақ парағы. Жаңа дастан күтеді жазуыңды, күтпейді тек мектептің тақталары. Енді сені күтеді барлық жолдар, күтпейді тек мектептің парталары. Көңіл толқып жанады осы күні. Түлектерім, есте сақта мәңгі мұны. Болашақтың үміті сендерсіздер, алтын күннің таратылған сәуле нұры. Түлегім, қане, шабыттаншы, мұңайма. Қабілетіңді көрсет мынау маңайға. Сен биіксің, бағындырар белесті, жігерлі бол, үлгісің сен талайға.